елбасының жапонияға жұмыс сапар жалғасуда қазақстан мен жапония арасындағы қазіргі қарым қатынастың ахуал және оның алдағы уақытта қарқынды дамту перспективаларын нұрсұлтан назарбаевтың жапония императоры акихитамен кездесуінде талқыланды президент екі елдің түрлі саладағы өзара іс қимылы оның ішінде жапонияның астанада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының сезіне тұрақты қатысып келе жатқанына тоқталып бұл елмен халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету атап айтқанда ядролық қаруды таратпау және қарусыздану саласында сенімді серіктестік орнағанын айтты Нұрсултан Азарбаев жақандық қақтығыстарды реттеуге және өңірдің тұрақты дамуын ақпал етуге жапонияның баға жетпес өлес қосқанын атап өтті бұдан былай бұдан бөлек 2017-2018 жылдар еліміз біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде жауапты миссияға атқару ядролық қарусыз әлем қалыптастыру энергетика азық түлік және су қауіпсіздігі мәселелерін шешуге бағытталған шараларда қолға алатынын жеткізді